разборда бір неше кәсіпкер келді бір позициямен айтады да мен кәсібімнен шығып кеткенмін дейді. Нарықта жүргенімізге 10 жыл болды, бірақ мен өзім бармағаныма 2-3 жыл болды дейді. Керемет деңгей ол негізі. Кәсіптен шығып кетсең, бірақ кәсібің сенсіз көркейе беретін болса, ол менеджменттің бір керемет нышаны. Сосын сұрақ қоя бастаймын. Қанша қолбасшыңыз? Атқарушы директорыңыз бар ма? Кім, ұл ма, қыз ба? Жасы нешеде? Қашан қойдыңыз оны? Өзіміздің саламен өшім сұрақтарды жаудыртамын ғой. Кәсіптен шығып кетпеген, кәсіптен қашып кеткен ғой. Кәсіптің ішіндегі проблемалардан қашып кеткен. То есть анау нәрсемен уже айналысқысы келмейді. Балаларға тапсырып дер айналысыңдар деп бір Алланың берекесімен әйтеуір бүйтіп келатқан кәсіп қой анау. Сол үшін біз өз-өзімізді алдамауымыз керек сияқты. Мен не үшін қашып отырмын? Демек бір мәселелер бар ол жерде. Мен ол мәселелерге бетпе-бет тұрып барып оны қайталанбайтындай шешіп үйренуім керек. Демек сол мәселелер менің сынағым. Демек мен сол сынақты жеңбейінше мен деңгейім өспейді. Яғни мен өзіме сұрақ қоюым керек. Неге мен осы мәселелерді шешуден қашамын? Мен қашпайыншы осы. Неге мен білімім жетпей жатқан шығар бәлкім осы мәселелерді шешуге. Сол үшін кейде жауапкершіліктен қашып жүргеннен гөрі жауапкершілікті қабылдап мен не нәрсені білмеймін деп айту өте маңызды.